Алмарасан жатқалын жаңарту мақсатында еріктілер мен экологтар тау бөктерін қоқыстан тазартып, алғаш рет ағаш отырғызды. Осы күнге дейін Лелатау баурайы облыс аумағында болғандықтан көп жерлер жекеменшіктердің қолын өтіп, табиғат құрылымы өзгеріп кеткен. Өзен бойы қоқысқа толып, жол жиегіндегі ағаштар кесіліпті. Экологтар мен табиғат жанашырларының арқасында шатқал бір ай ішінде 70 тонна қоқыстан арылған. Қоқыстар бірінші кезекте Алмарасан шатқалына келген демалушылардан қалған қоқыстар. Осы көктем мезгілінде 3 мәрте сенбілік ұйымдастырылып, 15 КАМАЗ қоқыс қалдықтары қалалық полигонға шығарылды. Бұтасы сереген тау баурайлары есепке алынып, жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен тегін 50 қайың егілді. Ал қаламыздың емханаларында қызмет жасайтын медбикелер мен студенттер осы ағаштарды өз қолдарымен отырғызды. Бір күндік демалысымды қиып, осы Алмарасанға тал егуге келдік. Өткені қалқымыз демалатын жер таза болсын, өзіміздің бала шағамыздың кейін ұрпақтарымызға таза болып, тал жайнап егіп тұрса, өзімізге жақсы болады деп ойлаймын. Алдағы уақытта Алмарасан шатқалына 1000 дана көшет отырғызу жоспарлануда. Қаламыздың экологтары жергілікті бизнесмендердің көмегімен барлық ағашты тегін отырғызамыз дейді. Арай Айып, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.